Осы Алматы қаласында кеше Оралхан, Ерсін Әміре деген ұстаздарымыз бар. Еліміздегі танымал сол ұстаздарымыздың ұйымдастыруымен, Білім қазына қорының ұйымдастыруымен керемет отырыс болды. Ресторанда сондай бір өздерінің сияқты қарапайым жамағаттардың жиналуымен ұстаздардың себепкерлігімен болды. Соған мен бардым. Сол жерден кешеден бері сол мені ойландырған, кешеден бері мені терең ойға баттырған сондай бір ойыммен сіздермен бөліспекшімін. Мысалы, кеше қасиетті барат түні болды. Сол түннің сол түнге орай мысалы ұстаздарымыздың ұйымдастыруымен Ерсін ұстазымыз кеше уағыз айтты. Сол түннің артықшылығы жайында, сол түнді қалай өткізуіміз керек, және Ибадур-Рахман, Рахманның құлдарының сипаттары қандай, және күнәнің алып келетін кесапаттары, зияндары жайында уағыздар өрбіді. Мен сол кешке барар алдында есіме бір ағамыз түсті, өзімнің жақындар араласатын, жиі кездесіп тұратын, сол кісіге хабарластым да, аға, сіз де барсаңызшы бұл кешке, барайық бірге, пайда алайық, рухани азық алайық деп айттым. Сол кісіні ертіп бардым және шыққаннан кейін ол кісіге сұрақ қойдым. Аға, енді қалай болды дедім. Жақсы болды, кереме, осындай бір рухани кеш керек болып жүреді, иман мәлсіреп жүрген еді. Жақсы, пайдалы ақпараттар алдым деді. Жақсы, онда не түйдіңіз? Не түсіндіңіз? Бір менімен бөлісіңізші деген кезде, енді ол кеште мысалы сұрақ жауап ұйымдастырды. Қарапайым отырған жамағаттарға сол түннің артықшылығы жайында, Рамазанға қатысты сұрақтар, пайғамбарымыздың жаңағы өмірі жайында әртүрлі діни сұрақтар болды. Сонда өздерінің сияқты қарапайым жамағаттар білгендері қол көтеріп жауап беріп жатты, білмегендер қателесіп жатты дегендей. Сонда не түйдіңіз деген кезде бір сұрақ жауап болды. Сол сұрақ есінде қатты қалып кетті де, соны айтты. Құранда бір күнә бар, оны ешкім орындамаған және оны ешкім істемейді. Бірақ ол харам істетті. Ол қайсы деген кезде бір кісі қол көтеріп жауап берді. Ол сөйтсе пайғамбарымыздың жұбайларына үйленуге болмайды екен де. Ешкім оны орындамаған және оны ешкім орындалмайды да. Өйткені қайтыс болып кетті ол кісілер. Пайғамбарлардың жұбайына үйленуге болмайды ешкім. Ол ана, мұсылмандардың анасы болып есептеледі мүміндердің. Сол сұрақ және соның жауабы есімде қалып кетті дейді. Басқа жоқ па десем, ойланып тұр ғой. Айт, неге ол кісіден сұрадым? Өйткені қандай да бір жұма уағызынан болсын, қандай да бір дәрістен болсын, қандай да бір берекелі бір отырыстан болсын, шыққан кезде дереу сол бүгін не айтылды, және жұмада не айтылды, ұстазымыз не өтті деп соны қайталап есіңізге түсірмесеңіз ұмытып кетесіз. Енді қасыңыздағы мұсылмандардан және не айтты еске түсірейікші, бір қайталайықшы деп қайталамасаңыз ұмытып кетесіз. Сол себепті жаңа ағамыздан сұрап жатқаным ғой, не түйдіңіз деп. Сонда сол жаңағы сұрақ есінде қалып кеткен екен. Мен айттым ол кісіге, ал менің көкейімде ұстазымыздың, Ерсін ұстазымыздың мына бір сөздері қатты есімде қалып кетті және жүрегімді қозғады дедім де. Ойланып қалдым дедім. Соны сіздермен бөліспекшімін ғой мысалы. Бір ғалым кісінің айтқан сөзі бар еді дейді. Субханалла. Егер де адам күнә жасап жатқан кезде, жеке қалып кеткен кезде, күнә жасап жатқан кезде, Құдай мені көріп тұрған жоқ, Құдай мені біліп тұрған жоқ деп күнә істесе, ол адам мұсылман емес дейді. Субханалла. Ұрлық істеп жатқан кезде, зина істеп жатқан кезде, арақ ішіп жатқан кезде, ғайбаттап жатқан кезіңізде, қандай да Алла сақтасын күнә істеп жатқан кезде, Құдай мені көріп тұрған жоқ десе, ол адам мұсылман емес. Діннен шығып кетті, кәпір дейді. Ал соның керісіншесі, күнә істеп тұрған кезде, ғайбаттап жатқан кезіңізде, біреуді ұрып жатқан кезіңізде, ұрлық істеп жатқан кезіңізде, зина жасап жатқан кезіңізде, Құдай мені көріп тұр деген болса дейді. Ең арсыз,
Uyatsız adam deyik de bol deyik de. Kodayı körüp dur deyip isteyi beru deyik de. Kadın bedey bir jüreğim. Ağırıp kettim. Ütken tip kettim de bana. Biz künä. İsteyimiz mi istemeyiz mi? İsteyip koyamız mı dırsız mı? Bırak Subhanallah. Sol künäni isteyip durduktan kezde bizde kanı etsinlik var. Kodayı jok deyip jürgen jok biz koy. Jäne bizde sırasa kodayı көріп тұр ма, көріп тұрған жоқ па десе, көріп тұр деп айтамыз. Сүйте тұрып күнә істеп жүргенімізді айтамыз да. Құдай кешірсін айтамыз. Субханалла. Және астағфирлар деп қоямыз. Сахабалар, пайғамбарымыздың тәрбиесін көрген сахабалар, иә? Абу Бәкір, Омар, Осман сияқты білесіздер. Олардың түсінігінде басқаша болған. Сіз білем біздің проблемамыз, сіз білем біздің субханалла мәселеміз, кемшілігіміз. Күнә істеп жатқан кезде бит қарастырамыз ғой, яғни күнә деген нәрсені былай қарастырамыз. Кішкентай күнә және үлкен күнә деп жаңағы. Сізге қолыңызға бір пышақ беріп, бір қару беріп өлтіресің бе десе, "Ой, астағфирулла. Қалай өлтіресің? Немесе, ей, біреуді қалай ұрасың? Ол бала емес па?" деген сияқты айтамыз. Бірақ жаңағы өтірік айту, ғайбат, өсек деген мәселеге жаңағы оп-оңай сөйлей саламыз, харам нәрсеге қарай саламыз деген кезде, неге оңай істейміз сол күнәларды деген кезде, кішкентай күнә ғой деген түсінік бар бізде, түсінесіздер ме? Біз күнәні үлкен күнә және кіші күнә деп қарастырып жатырмыз да. Сахабаларда ондай болмаған, үлкен күнә, кіші күнә деген нәрсе болмаған. Оларда мынандай түсінік болған. Кімнің алдында күнә істеп жатырсың дейді екен ғой. Енді кішкентай күнә демеген. Кімнің алдында күнә істеп жатырсың деген кезде Алланың алдында. Ал Алла кім деген сұрақ қоятын болсаң, Субханалла. Міне, біздің Құдайды дұрыс танымауымыз және күнә деген нәрсеге дұрыс түсінік бермеуіміз да. Осы нәрселерді түсініп алатын болсақ, біз күнә істемейтін едік, Субханалла. Үлкен күнә мен кіші күнәнің айырмашылығын біліп түсіндірсек болады екен ғой. Бір қарт кісі екі кішкентай балаға ойнап жүрген. Ей, бергеніңдерші деп шақырып алды бір ақсақал. Бір ата бір екі жас баланы шақырып алды да, маған бір үлкенірек бір тас алып келіңдерші бір. Бір 10 шақты тас алып келіңдерші дейтін болса. Адамның басындай бір дәу тастарды екеуін көтеріп алып келіңдерші, мен қасыма дейтін болса, екеуі жүгіріп барады да, көтеріп алып келеді, жинап қоятын жерге. Енді осы тастарды қайтадан сол орнына апарып қойыңдаршы дейтін болса, а дейді, қайтадан жаңағы 10 тасты алған жерлеріне мөлшерлеп, осы жерден алған едім, мына жерден алған едім деп барып қояды екен да. Сөйтеді, тағы шақырып алады да, "Енді маған майда-майда тастарды алып келіңдерші, көп қып жинаңдаршы мына жерге" десе, тағы да жүгіріп барады да, екі жас жігіт майда-майда тастарды алып жинап қойса. Енді осы тастарды қайтадан алған орындарыңа барып қой дейтін болсашы. Түсіндік қой, иә? Көп қой олар. Қайсын қай жерден алған білмеймін ғой. Балдарым, міне. Сенің елемей жүрген кішкентай күнә дегенің осы да. Қашан, қай жерде, қалай, не істедің, ұмытып қаласың. Және ең сорақысы біз тәубе етпейміз ғой. Жоқ, айтамыз жаңағы, кейбір адамдар айтады ғой жаңағы, бір өтірік айтып қойса астағфирулла дейді. Харам нәрсеге қарап қойса астағфирулла дейді. Ол құр тілмен айтқанмен жүректен шығып жатқан жоқ қой жаңағы. Сахабалардың тәубесі білесіздер ме? Сахабалар үшін оңай деген нәрсе болған, және қиын деген нәрсе болған. Және біздің кезде сізбенен бізге оңай деген нәрсе бар, және қиын деген нәрсе бар. Және біздің оңай нәрсе сахабаларға оңай болмаған да. Біздің қиын нәрсе сахабалар оңай болғанда, ол қандай нәрсе? Сахабалар үшін күнәні істеу қиын болған ғой. Күнәні тастай салу оңай болғанда. Бізге күнәні істеу оңай, өтірік айта салу оңай, біреуді ғайбаттай салу оңай, біреуді ұра салу оңай. Оңай ғой бізге, оңай да. Намазды қаза қылу оңай, біреуді ақшасын алып қайтармай лақтырып кету оңай бізге. Бірақ біздің тәубеге келуіміз қиын болып жатыр да. Шынайы тәубедегі бар ғой, жылап тұрып намазымызда
Соң рет қашан жыладық? Пайғамбарымыздың намазын білесіздер. Мыс қазан қайнағандай, жа дауыс шығады ғой, қайнаған кезде, қайнап кеткен кезде. Мыс қазан қайнағандай дауыс шығады деп жылайды екен ғой. Білесіздер ме? Айша анамыз, пайғамбарымыздың жұбайы. Әкесі кім? Абу Бакр Сыдық. Cennet ben sünçünügen sahaba. Tere gezin dedi. Ya Abu Bakr. Ente fi cennet, sen cennettensin. Ayşe anamız. Akesi, özün akesi. İmamdıkka şıgatın kezde. Kuanbaydı ken koy. Sünes be, Kuanbaydı. Ne gede oylesidir? Men akemnin Abu Bakr Sıddık'tın imamdıkka şıgan. Neydi? Katı kutlamaydı. Neydim deyken de. Неге деп ойлайсыздар? Үткені ол кісі имамдыққа шықса, Құран тыңдамаймыз деген екен ғой. Түсіндіңіздер ме? Түсіндірейін. Жылап қала береді екен да. Имамдыққа шығады, алдында қаншама халық үйді ғой кісіге. Аллаху акбар деген кезде. Құран оқса болса жылайды да енді. Алхамдулиллах деп жылай береді. Құран оқымайды да, үйткен жылап жүрегі нәзік. Иманың күштілігі де. Артында тұрған халық ол кісінің Құранын емес, жылағанын тыңдап қала беретін дейді да. Сол себепті деген екен де, қараңызшы. Біз ше? Субханалла. Енді айтуға аузым бармайды да енді. Соңғы рет қашан жылады? Күнәміз де еске алып, жүрегіміз қатап қалған ғой біздің. Сахабалар сол күнәні істегеннен көрі, а болды деп күнәні тастай салған оңай екен да. Бірақ ол кісілер үшін тәубе ету қиын болған. Бір күнәні істеп, тәубе ету өте қиын болған. Неге? Қанша уақыт жаңағы түндерде жылау керек, құлшылықты көбейту керек дегендей жаңағы. Бірақ бізге істей салып, астағфирулла деп айтасың, оңай болып қалған ғой. Бірақ біздің сол астағфирулламыз қабыл ма? Сол астағфирулламызды Алла қабыл етті ма? Лайықты деңгейде айтып жатырмыз ба? Ол енді үлкен сұрақ қой негізі. Сондықтан бұл енді әлбетте біздің иманымыздың көрсеткіші, әлсіз біз. Алла тағала енді шамамыздың келгенше зорға істеп жүрген құлшылығымызды өзі қабыл етсінші иншалла. Күнәмізді кешірсін иә. Осы екі аптадан кейін, осы екі апта уақыт қалды ғой, Рамазан айы келе жатыр да. Қаншалықты дайынбыз? Мен осындай бір сұрақ туындап тұр мағанша. Мысалы, кішкентай кезде жаңа балалар әсіресе, кішкентай балалар жаңағы домға шығып, 5-ші этажға шыққан кезде жүгіріп шығады ғой жаңа, жарысып бір-бірімен. Біреу бірінші болып шығып қойса, бүйтіп қарайды да, қалып қалдың деп мазақтайды ғой. Ей, тез шықсаңшы деп. Мен бірінші шығып қойдым деп. Жарысатын еді ғой мысалы. Мен сіздерге сол 5-ші этажға шығып алып, "Ей, тезірек шықсаңдаршы, ей, жүгірсеңдерші" деп айтып тұрған адам сияқты шығармын мысалы. Білім алу тұрғысынан жаңағы. Біз университет оқыдық, діни білім алдық, Құранға түстік, арабша білеміз. Білім бар дейік те, лайықты деңгейде, де, шамамыз келгенше. Бірақ сол білмейтін, білім деңгейі төмен кісілерге "Неге оқымайсыңдар?" деп қатты ұрысуым дұрыс емес шығар. Бірақ ана кісі 5-ші этажда тұрған кісі 1-ші этаждағы адамға тез шық емес. Ақырын болса да шық деп айтқан дұрыс шығар. Яғни сіздерге айтқым келгені 2 апта қалды Рамазан айына. Өткен жылғы Рамазан айында Құран оқи алмайтын кісілер, яғни қасиетті Құранды оқи алмайтын кісілер. Енді алдыңғы ораза біткен кезде келесі оразаға дейін Құран оқуды үйреніп, келесі оразаны Құранды оқи алатындай дәрежеге жетіп, Құранның бетін ашып, өзім оқи алатындай болуым керек деп өзімізге талап қойдық па? Яғни енді 2 апта қалды, 2 апта қалды оразаға. Өзімізге сұрақ қояйық. Қаншалықты деңгейде дайынбыз? Құранды оқи алатын деңгейге жеттік па яғни өзіміз? Құранды оқи алатын адамдар енді оны түсіне алатындай деңгейге жеттік па? Білім деңгейіміз қандай дегенде ғой.
birinci etajda turgan adam sol beşinci etajga köterilüş üçin jaray tez jügürüp çıkpay koyuñuzlar şaşap kalasızdır. Mümkün densaulıktanız kelmeyt çıkar jayañga. Bırak bir kabattan bolsun jayañga. Bitip jaymen dep şuğuğa boladı o jayañga ayağa uratın kişiler jayañga birden şağadı o bilesizler. Sol sıyaqtı jaymen dep üyrenüge boladı. 2 haftanın içinde Kur'an'a tüsüge bola ma? 2 hafta olsa Ramazan ayı tayap kele jatır. Olsa 2 hafta gana uaktım kaldı. Olsa 2 hafta uakt mağa jete mi deseniz? Jete de. Sonuçtan däl bugünkü juma uağızımızdan eger de payda algan bolsağızlar. Özlerinizge sırak koyup, olsa 2 haftanın içinde Ramazan'a jaksız dayındıkmen kırıngızder. Ütkün Ramazan'da Kur'ansız karsa alıp uyat boladı. Ramazan ayı ol, Kur'an ayı, Kur'an tüsken ayı. Ramazan ayında imamın ardında durup. Keşke mesela sol keşke bargan kezde akşam namaz vaktinde ustazımız imamda kaçıktı, ardında kançama jamağı yüzük mesela. Biz en, men özüm jeke meni oylandırgan sorak, men o kişinin namazda okuyan süresinin mağınasında tüsüntürüm, jene kay süre okuyan tüsüntürüm da, Rahman süresini okudu da. Sol jene ağamızga sorak koyup adım mı? Ustaz jene kanday süre okudu desem, bilmeyim deydi. Mağınasını bilesiz ba desem, men bilmeyimiz koy deydi. Ağa gördünüz ba deyim de. Bizning namazda jañaqa durus oqiy almaymiz, namazda ixlos bilan oqiy almaymiz. Sebeplerning birovisi sol deyim da. İmamga uyğan kезде, imam Qur'on oqqan kезде, ol surenin ma'nosini bilmaymiz da. Ne aytib jatır? Jene ol jerde kimge qatıstı aytıp jatır degende qo. Tüsünbeytin bolsaңız, ya'ni aytı Qur'on bol, Qur'on oqıp atır, әуені жақсы екен, imamның Qur'on oqqаны жақсы екен деп қоясың жаңаға. Bırak tüsün almaysız koy. Tüsün almasanız namazda ıqlaspen okuğunuzga, sezinip okuğunuzga əsir bolmaydı eken de. Sonundan şamalarınız degençe qazaqçasımen bolsın, perevodu bolsın. Ne jayında aytıldı, özünüzün jattağın süreniz bor mı? 5 süre bolsın, 10 süre bolsın, 15 süre bolsın endi biletin. Sonun mağınasını na perevoddan okup түсінуге тырысыңыздар. Тәфсірін қараңыздар, кімге қатысты? Сол кезде намазда тұрған кезде, имам оқыған кезде мағынасын түсініп тұрасың, көмектеседі олшы, көмектеседі. Фаби айи ала роббикума туказзибан. Рахман сүресінде кеше ұстаз оқыған кезде, енді Раббыларының қай нығметін жоққа шығарасыңдар деді де. Сол кезде субханалла кәрімдей. Сезінесің де? Сондықтан сіздерге айтарым, иншалла азғантайғана уақытымыз қалды. Осы азғантай уақытымызды Құран оқып үйреніп, барынша білім алып, Рамазан айында жақсы сезіммен, жақсы иманмен қарсы алайық иншалла. Алла Тағала Құранда бисмиллахир рахманир рахим, я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиям. Эй, Аллаға иман келтіргендер. Біздің Құдайымыз айтады: Ey Allah'a iman keltirgenler deyip bizge aytıp atır Müslümanlara. Kutiba aleykumus siyam. Senderge oraza farz etildi. Oraza farz. Mindettimiz. Şamamız kelse oraza sol kerek biz. Kama kutiba alellezina min qablikum. Senderden burunqularga oraza farz etilgende deyip. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetimiz biz. Және пайғамбардан бұрынғы пайғамбарлар болған. Сол пайғамбарларға да, және сол пайғамбарлардың өзінің қауымдарында да ораза парыз болған екен да. Мұса пайғамбар, Ибрахим пайғамбар, Иса пайғамбар, олар да ораза ұстаған екен. Тура солар ораза ұстағандай сендерге де ораза парыз етілді дейді. Яғни бүкіл пайғамбарлардың қауымы ораза ұстаған екен да. Енді ораза ұстаудың хикметі неде? Алла Тағала өзі жауап береді. Лааллакум таттақум. Тақуалыққа жетерсіңдер дейді. Yani oraza ұстаған кезде тақуалығымыз, иманымыз артады екен ғой. Көп адамға ораза келе жатыр деген кезде бірден ойына не келеді білесіздер ма? Тамақтан тиылу да. Тамақтан тиылатын ай келе жатыр деп қабылдайды ғой. Яғни тақуалыққа жететін ай келе жатыр, иман күшейетін ай келе жатыр, күнәлер кешірілетін ай келе жатыр, Құран түскен ай келе жатыр емес. Тамақтан тиылатын ай келе жатыр деп түсінеді ғой субханалла. Біздің қоғамдағы ифтар Рамазан айындағы ауызашардың жайылған дастарханын көрсең бар ғой. Ана дастарқаннан кейін
ана сәресідегі тамақтан кейін әлбетте қарның ашпайды ғой, бірақ сахабалардың жеген тамағын ойласаңыз, сумен жауып, сумен ашып, құрмамен ашып, құрмамен жапқандар болғанда, біздікке кәдімгідей жатып алып жейсің ғой, отырасың, жеп алсың, шаршайсың, жастанып тұрып жейсің. Кейбір адамдарды көрген мен, сіздер көрген жоқсыздар ма, көрдіңіздер ма, білмеймін. Көп жеп қойғанда, и соңда құсып қояды ғой. Ондай көрген мен. Көп жеп қойғанда, көрсе қызар деген ғой, жетті, бір заманда құсып қойған. Бұл ысырап болады да, субханалла. Қомағайлық болады да, астағфирулла. Пайғамбарымыз үйретіп кетті ғой, асқазанның үштен бір бөлігін тамаққа, үштен бір бөлігін суға дейді, үштен бір бөлігін бос дейді, біз толық ғой. И келеміз ғой, анам дейді, сыймайды ғой кәдімгі асқазан. Мен сіздерге айтайыншы, қазақтың сөзі бар ғой. Екі сөз бар, және екі сөз бір-біріне қарама-қарсы, бірақ оның мағынасы бар. Мына сөзді естігенсіздер ма? Ас адамның арқауы деген. Ас адамның арқауы дейді. Және екінші сөз бар, ауру астан деген сөз бар. Қарасаңыз, екеуі де тамаққа қатысты, бірақ бір-біріне қарсы да. Демек, тамақты дұрыс жесең пайдалы да, дұрыс жесең. Ал көрінген нәрсені аузыңа тыға берсең, адал ма, арам ба, ажыратпай жей берсең, немесе мөлшерінен көп жейтін болсаң, ол денсаулығыңа керісінше зиянды, білесіздер. Сондықтан оразаның көп пайдасы, ашығудың пайдасы көп екен, білесіздер. Сондықтан иншалла бүгінгі жұмада айтылған насихаттарымызға амал жасауды, жамандықтан жақсылыққа қарай өзгеруімізді нәсіп етсін иншалла. Жұмадан шыққаннан кейін, сабақтан шыққаннан кейін бүгін жұмада не айтылды? Так. Біреуін болсын жаңағы жәймендеп өмірімізге, амалымызға асырайық деп өзгеруіміз керек. Әйтпесе, субханалла, адам баласы әлсіз, ұмытып кетеміз ғой. Ұмытып кетеміз. Және бізді алдайтын нәрсе, ертең істейм, ертең істейм деген нәрсе бар ғой, субханалла. Ертең сізге кім кепілдік берді, ертең барсың ба, жоқсың ба? Барсың ба, жоқсың ба, кім кепілдік берді? Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям өлімді жиі еске алыңдар деген да. Өлімді жиі еске алып тұрыңыздар. Мысалы, жәннатта ұйқы жоқ, білесіздер. Яғни ұйықтамайды жәннатта. Осы өмірде ұйықтаймыз, иә. Әр күн сайын ұйықтаймыз ғой, бәріміз ұйықтаймыз да. Бірақ сол ұйқыдан бір ғибрат алдық па, бір ойландық па, неге ұйықтаймыз деп? Неге ұйықтаймыз? Өйткені ұйықтап жатқан адамды көрген болсаңыздар, және өлген адамды көзбен көрген болсаңыздар, сыртқы көрініс жағынан бірдей, екеуі де жатыр, екеуі де ештеңе сезбейді. Тек ұйықтаған адамды барып аяғы мұрып кетсең ғана айбай деп жаңағы сезінуі мүмкін, бірақ өлген адамды барып қанша ұрсаң да ол сезбейді ғой, жаны шығып кеткен болды. Сонда сіз күніге ұйықтап жүрген, жатып жүрген жылы төсегіңізге барып жата салмай бір сәт қараңыз деп айтқым келеді, түсіндіңіздер ғой. Төсегіңіз тұр, қасына барып қарап тұрыңызшы. Мен қазір жатамын мына жерге, жұмсақ жерге. Көр, жылы көрпенің астында. Жұмсақ төсек. Бірақ ертең суық жерге барам ғой, қабірге. Әрдайым жылы төсекте жатпаймын ғой. Алла тағала Құранда بسم الله الرحمن الرحيم وما تنسى نصيبك من الدنيا دنيا өмір деген осы біз дүниедеміз қазір кезде өтіп кетеді бұл уақыт қазір біз дүниедеміз қазір Алла тағала Құранда дүниедегі несібеңді ұмытпа дейді несібе ризқыңды нәсібіңді ұмытпа дейді яғни иә ғұламалар түсіндірген кезде дұрыс киін дұрыс тамақ же көлік ал керемет үйде тұр, балашаға сүй деп айтып тұр дейді да, яғни дүниедегі несібеңді ұмытпа деген кезде, иә, ішіп, жеп, қыдыр, ойна, күл, пайдалан дейді, дүниені пайдалан дейді. Және бір ғұламалар мына аятты несібеңді ұмытпа, ума таңса насибе кімне дүние, дүниедегі несібеңді ұмытып кетпе, тек қана ақырет, ақырет деп арғы дүниені ойлап кетпе, дүниені де еске ал, дүниеңді де ойла деп түсіндірген болса, екінші ғұламалар дүниедегі несібіңді ұмытпа деген жоқ ол емес, мынау дейді да.
dünyada ömür sürüp jürgen kezin emes. Кет дүниеден кетип бара жаткан кездеги алып кетеди нерсең дейт да. Ол не? Өлген адамды көрген болсаңдар, өлген адам не алып кетеди? Жаңағы дүниедегі мініп жүрген көлігін, медалын, ақшасын, байлығын, қатын балашағасын өліп бара жатқан кезде алып кете алмайды ғой, қабірге не алып кетеді? Фахуа кафан дейт та. Кебін. Кебін ақмата ғой. Анамның құрсағынан шықтым ғой мен бұл базарға, бұл базардан алып қайттым. Ақ мата мазарға дейді. Субханалла. Ода қалта жоқ қой? Кебінде қалта жоқ. Жұп-жұқа ол. Болды, басқа ештеңе алып кетпейміз. Ақшаң көп шығар, машинаң күшті шығар, мықты үйде тұратын шығарсың, төрт қатының бар шығар. Subhanallah, ömürdün aqiqatı osu qoy. İmam Şafiqi degen qalım kisi aytadı. Aqiqat men dostsız qaldır deydi qoy. Birqan kese şındıq degen nese bar qoy ya. Oylap qarasan, mağan kömektesetin, mağan şın janaşitin. Eşkim joq eken qoy deydi da. Erten qiyamettin günü bolğan kezde bär bir-birinen qaşat deydi da. Paygambardın özi qızı Fatimaga, "Ey qızım, qanın jasa erten äkeñ sağan kömek jasa almaydı" deydi qoy. Paygambar araşa tüse almaydı da qızına. Subhanallah. Peygamber kömektese almay qalat da. Peygamber qaytıs bor qoy, erten qiyamet günü Adam ata, Nuh peygamber, İbrahim peygamber, Musa peygamber, İsa peygamber, bükül peygamberler qaşat deydi da qiyamet günü. Qaşat deydi. Eñ soñda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga barğan kez adamlar, "Men osı üçin jaratıldım" deydi qoy. Sütüp sajdege jatıp alat deyip bilesizler. Sajdege jatıp alat da ummati Ümmeti degen sözde gana aytar eken da. Ümmetim ya Allah, ümmetim de. Siz bilen bizge paygamber şapağat jasaydı da. Jäne näsip bolatın bar, näsip bolmaytın bar. Jäne paygamberdin şapağatı birge näsip bolat, biraq birge näsip bolmaydı da. Näsip bolmaytındar kimder? Subhan Allah, paygamber jaksı görem deydi da, biraq paygamberdin sünnetin ustangan joq, paygamberdin aytkan istegen joq. Biz şi Sonuctan Allah künamız keşirsin, paygambarga degen mahabbatımız arttırsın, paygambarımızın sünnetine berik bolumuz nasip etsin, Allah'ın süyüktü, layıkta dengede süyüktü kulu boludu, jäne paygambardın şınayı ümmetinin qatarından bolu nasip etsin, inşallah, künamız keşirsin. Aytkan uağızlarımızga amal jasaudı nasip etsin, inşallah. Allah künamız keşirsin, ıqlaspen, şınayı ıqlaspen, dürüst niyetpen tıңdağan sizlerge de Allah Taala razı bolsun. Allah tuğra joldan adastırmasın. Bärimiz ketemiz. Bärimiz Allah'ın adına ketemiz. Yerden Allah'tan Allah'ın mahşar alanına jinalgan kezde bärimiz tırday jalanaş kiyim jok. Kiyim jok. Äuretin aşılgan küyinde bärimiz Allah'ın alda tik turamız osu küyinde. Beyşara halde. Tırday jalanaş. Ayşe anamız, "Ya Rasulallah, äyel kişiler äuret jerimizi qaytemiz" deydi o. Kıyamet tününde. Jalanaş tursak äuret jerimizi qaytemiz degen kezde paygambarımız deyip aytdı. "Ya Ayşe, Allah'ın sözünü sen tıңdamadın ba?" Ol kezde adamlar özünün basındağı problemasy men bolat deyip da. Özünün basında qayğısı men bolat. Bul ömir ketti. Esep bastaldı. Endi birülerin jannatqa, endi birülerin dozaqqa ketesindir dep turgan kezde qaydağı birünün denesine qarau deyip da bulay. "O, ana kızın figurasını qara" dep etip qiyamet tününde ondan nesi joq. Bittin sen. Mısala, bul ömirde biru 10 jılğa sottalasın degen söz gelse, biru öldürüp koygan kezde, bir kılmış jasagan kezde sırtından kelip biru aynı aytır, "Koyşe, ol problem koy turşe, basım açıp tur" deydi o. Basım atamaş özü bul. Özü problema şeşe almay turgan kezde deydi o. Kıyamet tününde ana jağday bolgan kezde başqa problema umutulup ketedi o. Mına özün jeke basındagı jağdayını oylap qalat eken da. Sol kün kele jatır. İqtaraba jaqındap kele jatır. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Асагым Курайша мейрамды Аллах Таала башамызды күнәмиз кеше кесин. Мештимизде қол жайып отырған барша жамағаттың отбасыларына берекет бергесін. Бала шағасын қызын көріне нәсіп еткесін. Я Аллахым, иман нығметінен, ислам нығметінен ажыратпағайсын. Лайықты деңгейде құлым болуымыз нәсіп етші. Пайғамбарымыздың лайықты үмметі болуымыз нәсіп етші. Баршамызға екі дүниенің жақсылығын, екі дүние бақытын нәсіп ет. Құранға деген махаббатымызды арттыр. Құран аяттарына амал жасауымызды және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп еткейсің. Роббана атина фид-дуня хасана ва фил-ахирати хасана ва қина азабан-нар бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар.